достар, қалайсыздар? Десалттарыңыз еш аман есен ба? Бізде осы күннен бастап жаңа айдар ашып отырмыз. Өте қысқа да нұсқа. Бұл айдардың аты 90 күн марафон күнделігі деп аталады. Біздің осы күнге дейінгі түлектердің бойында қандай өзгерістер болды, қандай нәтижелер болды, және осы 90 марафонға не жетелеп әкелді, осында қысқа сұрақтар арқылы сұрақ-жауап айдарын өткізіп жатырмыз. Бізбен бірге болыңыздар. Бүгін біздегі ең алғашқы түлегіміз рухани жаңғыру орталығының атқарушы директоры, блогер, әдебиетші Камшат Алван ханым келіп отыр. Ендеше назарларыңыз бізде болсын. Ал Камшат ханым, біздің студияға қош келдіңіз. Қош көрдік. Жалпы бірінші сұрағымыз. Сізді 90 күн марафонға не жетелеп әкелді? Менің 90 күн марафонға келгендегі басты мақсатым ол қаржылық жағдайымды жақсарту еді. Бірақ 90 күн марафонның сабақтары басталғаннан кейін, алғашқы сабақты өте бастаған кезде түсіндім, мақсатымды өзгерту керектігін. Сонымен қаржылық мақсатты бірінші орынға қойған жоқпын. Түбегейлі өзгерттім. Бірақ қаржылық жағдайыңыз өзгерді ғой? Қаржылық жағдайым өзгерді. Қалай өзгерді? Мен негізі марафонды 2018 жылы 3 қыркүйекте 18 топпен бастадым. Тамаша. Қалай өзгерді? Марафонға келдім, келгеннен кейін. Марафонға дейін жағдайыңыз қандай еді? Марафонға дейінгі жағдайым осы көбіне қаржылық мәселе жағынан минустар өте көп болды. Қанша минус еді сізде? Сыр болмаса. Миллионға дейін болды. Миллионға дейін сізде минус қарыз болды? Иә, ол де қаржылық жағынан. Одан басқа да енді мәселелер болды, жеке басқа қатысты дүниелер. Солардың барлығының соңғы нүктесі сол қаржылық мәселе болғандықтан кәдімгідей бір депрессияға, стресске түсіп кеттім бір 3 ай мен 6 ай аралығында. Содан кейін мен ойладым, ең басты қаржылық мәселемді шешсем мен бүкіл өмірім жақсарып кетеді деп. Ал марафонға келгеннен кейін ол нәрсен дұрыс емес екенін түсініп мақсатымды өзгерттім. Ал енді қаржылық жағдайды қалай жақсарттым? Марафонға келгеннен кейін бір аптаның ішінде мен қаржылай болғанымды шештім. Супер. Одан кейін бір айдың ішінде маған өте қомақты қарыз болған кісілер қарыздарын қайтарды. Ол шамамен 300 мың-500 мың аралығында болған. Тамаша. Сосын 6 айдың ішінде өзім толығымен қарызымнан құтылдым. Яғни кредитімнен, несиемнен құтылдым. Сөйтіп бай қазақтардың қатарына қосылдым. Бәрекелді, өте қуаныштымыз. Сонымен бірге тағы да қандай өміріңіздің маңызды сұрақтарын шештіңіз? Өмірімнің маңызды сұрақтары болғанда ең алдымен адам өзін өзгерткенде ғана отбасына және қоршаған әлемге көмектесе алатындығын түсіндім. Адам өзін қалай өзгертеді? Өкпе реніштен толығымен арылдым десем болады. Қорқыныштан арылдым, түйсіппен жұмыс істеуді үйрендім. Сонымен қатар жүрек тыныштығының, жан тыныштығының дұрыс жолға қойылу жолдарын үйрендім. Сол сәттен бастап менде мүлдем бір беймаза күй болған жоқ. Барлығы өз-өзімен орындалып жатқандай болды. Және түйсікке бұйымтай жасауды үйрендім. Одан кейін кез келген ситуациядан сабақ алып, әр процестен, әр істеп жатқан жұмысыңнан ләззат алуды үйренген кезде тіпті бір өмір керемет болып кеткендей сезілді. Тамаша, бәрекелді. Келесі сұрақ, нақты 3 супер өзгерістер немесе нәтиже? Егер рухани жағынан алатын болсақ, онда бұл бағанағы жүректі Аллаға байлау, жан тыныштығы және осы түйсіппен жұмыс, блоктарды шешу, өкпе реніштен арылу деген сияқты дүниелерді айтуыма болады. Әрине, одан да көп нәтижелер бар. Ал енді материалдық тұрғыда келетін болсақ, ең бірінші жеткен жетістігім сол толығымен қарыздан құтылғаным. Одан кейін бір айдың ішінде миллионға табысымның артқаны, сосын бала кезімнен армандап жүрген саяхатқа шығуым, ол да бір қорқыныштың артынан
соны содан арылып, фобиядан арылып барып жеттім. Одан кейін түйіске бұйымтай жасауды үйренгеннен кейін 10 айдың ішінде сыйлыққа үй алуым. 10 айдың ішінде сіз сыйлыққа үй алдыңыз. Иә. Yeah. Супер. Трансформация жасауды үйренгеннен кейін 10 айдың ішінде мен миллионға жетсем, ал түйіске бұйымтай жасауды үйренгеннен кейін 10 айдың ішінде менде не болды? Сыйға үй алдым мысалы. Үй алдыңыз. Сонда менде аралығын қазір ойлап қарасам 10 айдан болып жатыр да. Өте анда супер өзгерістердің. Үлкен өзгерістердің. Ал оған одан бөлек ұсақ түйек енді өзгеріс өте көп. Түйіске бірден шықтыңыз ба байланысқа? Түйіске бірден шыққан жоқпын ғой. Бір аптадай мен кәдімгідей менің түйсігім жоқ, мен түйіспен байланыса алмаймын деп көзімнен күнде көз жасағатын. Сіз жылап-жылап жүріп, бір аптадан кейін шықтым ғой. Тамаша. Супер. Қазір түйсігіңіз қалай? Қазір түйсігіммен емін-еркін, тіпті осылай сізбен сөйлесіп отырып саламын. Бәрекелді, дос болдыңыз ғой түйсігіңізбен. Түйсігіммен дос болдым. Өте қуаныштымыз. Енді бізді көріп отырған көрермендерге қандай үш супер кеңесіңіз бар? Мен көрермендерге біріншіден айтатыным, еш ойланбастан 90 күн марафонға қатысыңыздар дейтін едім. Себебі 90 күн марафонда бәрі бар. Түйсікпен жұмыс, ораторлық өнер, қаржылық сауаттылық, арман мақсатты дұрыс қою, миссияны құрастыру, отбасылық мәселелер, ер мен әйел табиғаты. Бұдан өзге де өте көп, өте өмірге көп адамның өзін өзгертуіне қажетті құралдардың барлығы берілетін болғандықтан мен ең бірінші 90 күн марафонға қатысыңыздар деп ұсынамын. Бәрекелді. Көп рахмет, Кәмшат ханым. Сізге екі дүниенің жақсылығын, бақытын, абыройын тілейміз. Әумин. Рахмет.